ауылға бардым. Авторы Әділет Ахметұлы. Тамызда туған жерімді көрдім. Қиғыл өзгерген елімді көрдім. Бұлақ боп қалған өзендерменен көлшік қайналған көлімді көрдім. Еңсесі түскен ерлерді көрдім. Бетегесі жоқ белдерді көрдім. Жабағы шашты жалқаулық басқан. О, құрбыларым, сендерді көрдім. Күрең қабақтау көршімді көрдім. Өсек лаулаған өртіңді көрдім. Алыстан аңсап барған шағымда көңіл ауыртар көркіңді көрдім. Қураған терек талдарды көрдім. Иманы орта шалдарды көрдім. Сайтан көліктер қайранды болған қан қатқан қара жолдарды көрдім. Құстары сирек орманды көрдім. Құрсауда қалған мал жанды көрдім. Қасапханаға үдіре қарап байлаулы тұрған жорғамды көрдім. Қанаты сынық кептерді көрдім. Тізеге жетпес өткелді көрдім. Автокөліктер айқасып жатқан ақшаңдақ болған бөктерді көрдім. Бір ғана емес, мың сырды көрдім. Қарызға батқан жұртымды көрдім. Айдаладағы алаяқтарға жайлауын сатқан ұлтымды көрдім. Мен сонда рас бір түрлі болдым. Қазақтар сонша еріншектер деп, пейілі дарқан көңілшектер деп, арзанға алған алтын алқаптар толыпты өзге келімсектерге. Туысым жалғыз, атанын сатқан, астында қатын шапанын сатқан, күзеуліктегі күрең белдерге зауыттар кепті зәһәрін шашқан. Зәһәрі сосын даланы басып, байта қадырлар барады жасып, қара қошқылда барсалаңдайды, аждаға тектес аранын ашып. Айбары қайтқан асқарды көрдім, тасмал болған тастарды көрдім. Сонқар мен қыран қақалы бөлгін түтінгі толы аспанды көрдім. Құмаршыл, тойшыл достарды көрдім. Жалыны сөнген оттарды көрдім. Ақсақал көрсе беті қызармай, сәлем бермейтін жастарды көрдім. Таң атса шырқар құстары да жоқ. Ұлменен қыз жүр ұстамы да жоқ. Аңдар мекені ағдала анау, қарсақ пен қоян тышқаны да жоқ. Бұлақтар қалған қайнары құрғап, жағасын жаттың дайырағы бұлғап, ер ғана түсір ертіске күй жоқ, кеткендей біреу айбарын ұрлап. Үн шығар емес үліңгірден де, арнасы құрғар күнім білген бе, бетімді жуар суы таба алмай, күрсіндім жылап түңілдім менде. Қағарлы қыста сырғыды еппен, құм боран менен жылжыды көктем. Тебенді аңсап телмірген бойда, көбейді халық ындыны кеткен. Мені шақырған тойларға бардым, ішімдік жемек шайларға қандым. Ақ тілек емес ақша мен атақ екенін көріп ойларға қалдым. Ақ неке тойы алтыны қандай, айғай шу болған алты күн болмай, арызын айтып сотқа жететте ажырап жатыр жарты жыл болмай. Көйлек жаулықсыз еріншек мінез, айырмай қыз бен келіншекті көз, ата ененің бетінен алып жеңгейлерім жүр жеңілтек мінез. Тапқа мен бағып тамақты ғана, күшіге көз сап қарап тұраға, атадан қалған мыңғырған малдан бүгінгі тұяқ шанақтығына. Мейлі көп мейлі аз ақша жиды, жақсылық жайын жолатса егі, қазақша білмес қазақ сәбиді, көргенде жаным азапқа күйді. Кемсеңдеп алдым кезеген оймен, таңдандым сенбей сөзге кейдемен. Келеді ұрпақ өзге тілменен, өзге ойменен, өзге бейнемен. Көзімнің алды күнде бұлт мұнар, мұндайын көрсе мұң қонып тұрар,
қазақша мінез жоқпаған бала, япыра ертең кім болып шығар, қарағай басын шортан шалар деп асан айтқан сөз шын болып шығар. Шортан шалдырас қарағай басын, шақшадай болды шарадай басын, тақыян басқа тар келмеседі, асырды заман арам айласын. Жаспен жуылған жүзімді сүртіп, он сақта бойым бұзылды шарқам, аштылау айттым, өкбелейсің ау, осылай екен бүгінгі сұрқың. Ей менің құтты дарқан ауылым, сағынып жеттім ортаңа бүгін, жүгім дарқалар бір ұлың едім, көтермей жатып арқам ауырды. Өзгілер басса өрісіңді бай, аттыма дала бөрісің құдай, он шақты жылда кетеуің кетті, айтшы сен дала, не үшін бұлай?